баршаңызға сәлем достар бүгін осындай мампаратты өте дәмді және өте тойымды көже дайындаймыз осы каналымның дамуына үлестеріңізді қосып каналыма тіркеліп және егерде видео ұнаса онда достарыңызбен басқа да әлеуметтік желілерде бөлісуді өтінемін қызып тұрған қазанымызға 60 миллиграмм өсімдік майын құямыз 300 жүз грамм етті салып қызарғанша қуырамыз мінекей осы видеодағыдай еттің суы тартылып өзі қызарып қуырыла бастаған кезде сарымсақтың майдалап туралған екі тішесін қосамыз майдалап туралған бір жуаны қосамыз жуамыз сарғайғанша қуырамыз майдалап туралған балғар бұршын қосамыз майдалап туралған бір қызанақ қосамыз жарты ас қасық томат пастасын қосып қуырамыз шамалы кинза қосамыз майдалап туралған сәбізді қосамыз майдалап туралған екі картопты қосамыз бір жарым литр суық су құямыз қазанымыздың бетін жауып қайнатамыз сорпамыз қайнағаннан кейін бетінде көбіктерін алып тастау қажет қазанымыздың астындағы отты басып бетін сәуелеп ашып қайнатамыз қамыр илеуге кірісеміз бізге 150 грамм ұн қажет 1 жұмыртқа 30 мл суық су оған жарты шай қасық тұзды салып барлығын араластырып қамыр илейміз иленген қамырымызды 5 минутқа демалдырып қоямыз еу қанғанға дейін сосын қамырымызды жаямыз нанымыздың қалыңдығын 2 миллиметрге mm жуықтауыып жаямыз барлық қамырды осылай кесінділерге кесеміз және оларды тағы да майдалап тұраймыз. сорпамыздың дәмін көріп татымына қарай тұз қосамыз сосын астында отты қосып нандарымызды саламыз Көжемізді тағы да жеті минут қайнатамыз бетін ашық күйде қайнату қажет Көжеміз дайын болды енді оған көк қосамыз қара бұрыш қосамыз сосын бетін жауып оттан түсіріп 5 минутқа демалдырып қоямыз мінекей достар біздің өте дәмді мампаратты тағамымыз дайын болды астарыңыз дәмді болсын егер де рецепт сіздерге ұнаса достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар келесі видео рецепті кездескенше сау болыңыздар